Осыдан 30 жыл бұрын Алматыда тәуелсіз мемлекеттер достастығының қағидаттары мен мақсаттарын бекіткен декларацияға қол қойылды. Тарихи датаға орай президент Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында аталған ұйымның әлемдік аренадағы рөлін атап өтті. 30 жыл ішінде ТМД әлемдік қауымдастық мойындаған беделді өңірлік ұйымға айналды. Қазақстан ТМД-ны қолдайды және оның жұмысына белсене атсалысады деп жазды мемлекет басшысы.